Так, мынау алтын бесік, оны құрастырудың видеосы. Мына екі жағын саласыздар, екі тесік несіне. Сөйтіп ортасындағы екі таяқшаларын саласыздар. Ана тесікке дәлдеп тұрып, төбесінен бастырасыздар. Сол кезде кіретіндей қылып. Көрдіңіздер ме? Бастырып қойдым. Өйстіп дәлдеп тұрасыздар да, итеріп қалып кіргізіп жібересіздер да. Содан мына таяқшасын, яғни қолын десек болады, соны саласыздар. Бұның тесіктері тоже тура сәйкес келу керек, чтобы құлағы кіру үшін. Қазір құлағын саламыз. Көрдіңіз бе? Тесігін дәлдеп жатырмын. Вот. Енді мынаны әбден түзеп, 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 ішінен кішігірім шеге қағасыздар, чтобы мыналар шығып кетпеу үшін. Вот. Көрдіңіз бе? Ішінен шеге қағып жатырмын. Осылай шеге қағасыздар сіздер. Бұл жиналмалы емес, осылай қатырған күйі сол күйі қалады. Ішкі жағынан шеге қағасыздар, чтобы көрінбеу үшін. Осындай қайыңның.